Ерке ТВ каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Құтты болсын, ақ анам, 8 наурызың! Қасымда бол әрқашан, жансын жарық жұлдызың. Тілейді бақыт бір саған Әлпеш деген ұл қызың. Ардақты ана, аяулы ана, қымбаттым, тәтті ұйқыңды бөліп, талай түн қаттың. Өміріме нәрін бердің ақ сүттің, кең құшағың аясындай гүл бақтың. Ақ жаулықты әжемді ай жүзіне теңедім, мейірімін таусылмас күн нұрына теңедім. Теңдесі жоқ данасың, арқа сүйер панасың, еңбегіңді ақтаймын, аман болшы, анашым. Ана біздің күніміз, ана біздің гүліміз, аналардан тарайды біздің ана тіліміз. Бәріңіз де анасың, біз үшін күн боп жанасың. Құтты болсын мейрамың, құттықтаймын, анашым. Менің әжем бұл әже, айтқан сөзі дәл әжем. Аман болса, көреді қызығымды әлі әже. Мен анамды сүйемін, сөзін ойға түйемін. Анашымды ардақтап, басымды оған иемін. Видео ұнаса, каналға тіркеліп, басқа да видеоларды көріп, лайк басуды ұмытпаңыздар.